Шығыста 23 фирманың тұрғын үй құрылысымен заңсыз айналысқаны анықталды. Құрылыс компанияларының тиісті құжаттары болмаса да, үлескерлерден ақша жинап алған, тіпті тұрғын үйдің іргетасы қаланбай тұрып қаржыны қалтасына басқан. Олардың заң бұзғанын сәулет құрылыс саласының сарапшылары мониторинг кезінде анықтаған. Құрылыс фирмаларының жетекшілері тұрғындардың ақшасын қайтаруға міндеттелді. Ең бастысы, тұрғын үй алу кезегі сақталу шарт. Жағдайды облыс әкімінің өзі тікелей бақылауын алды. Қазір Өскеменде 37 компания 48 көпқабатты үйдің құрылысын жүргізіп жатыр. Біз осындай олқылыққа жол берген үшін құрылыс фирмаларын жауапкершілікке тартамыз. Талапты күшейтеміз. Олар үлескерлердің қаржысын тарту үшін кепілдік берулер керек.